Армағайын эфирде экономика жаңалықтары. Қазақстан атом электр станциясын салу үшін 4 бірдей мемлекетпен келіссөз жүргізіп жатыр. Сарапшыларымыз Қытай, Ресей, Оңтүстік Корея мен Франция ұсынған жобаларды зерттеуді бастады. Энергетика министрлігінің ақпараты бойынша шамамен 13 жылдан кейін елде электр энергиясының тапшылығы қатты сезілетін болады. Сол себепті атом электр станциясы салу аса қажет болып отыр. 2035 жылы елімізде электр энергиясын тұтыну көлемі сағатына 153 миллиард киловаттқа дейін жетпек. Жауапты ведомство мамандары есеп жүргізіп осындай қорытындыға келді. Қазақстанда өндіруші қуат қазірдің өзінде тапшы болғандықтан атом электр станциясын салуға тура келеді дейді сарапшылар. Осы орайда Қазақстан Ресеймен келісіп, алдын ала көрші елде отандық маман даярлау туралы шешім қабылдап отыр. Біз Росатоммен меморандумға қол қойдық. Бұл тек мамандарды дайындау үшін. Мамандар дайындайтын орын бізде жоқ. Егер сол станцияны салатын болсақ, онда жұмыс істейтін мамандар керек. Бір станцияға 2000-дай маман керек. Болат Ақшолақов, Қазақстан Республикасының энергетика министрі. Қазір отандық мамандар атом электр станциясын салуға лайықты жерді қарастырып жатыр. Мұндай құрылымды орнату үшін жер сілкінісі болмайтын су ресурстары жеткілікті орын қажет. Реакторды жеткізетін мемлекеттермен келіссөздер де басталып кетті. Қазақстан станция жобасын ұсынған бірнеше елге оның техникалық мүмкіндіктері бойынша ақпарат алуға сауал жолдады. Жалпы әлемде қуат көзін өндіретін 450-ге жуық ядролық реактор бар. Бүгінгі таңда жер жүзінде 55 атом электр станциясы салынып жатыр. Ал 32 мемлекет АЭС-тің игілігін көріп отыр. Арасында Ресей, Ұлыбритания, ақш сынды елдер де бар. Ең басында біз тек Ресей елімен ғана емес, тағы бірқатар мемлекетпен әріптестік орнату мүмкіндігін қарастырдық. Мәселен, қытайлықтар Қазақстанға 1000 мегаваттық жобасын ұсынды. Оңтүстік Кореяда да 1000 мегаваттық реактор бар. Франция елі қуаттылығы 1200 мегаватт құрайтын станцияны салуға дайын. Тимур Жантықин, Қазақстандық атом электр станциялары акционерлік қоғамының бас директоры. Қазақстанда бидай бағасы 2 аптада 40%-ға өсті. Сол себепті ұн өндірушілер мен құс фабрикаларының кәсібі тығырыққа тірелген. Ал Атамекен палатасының өкілдері ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер мен фермалар астық бағасының шарықтауына алаңдаулы дейді. Біздің көптеген кәсіпкерлік салалар бұдан қатты зиян көруде. Ең бастысы бұл наубайхана, екіншісі мал шаруашылығы. Құс саласындағы фабрикаларға да осы қатты әсер етуде. Мысал ретінде айта кетейін, құс фабрикалары қазіргі кезде мынадай мәселе көтеріп отыр. Бидайдың бағасы осыдан 2 апта бұрын 120 теңге болса, қазіргі кезде 180 теңгеге өсіп кетті. Бұл проблема біздің кәсіпкерлерді қатты алаңдатуда. Нариман Әбілшайықов, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасының міндетін атқарушы. Бәрімізге белгілі болғандай, Ресей 15 наурыздан бастап астық экспортына тыйым салып, шектеу бірнеше айға жалғаспақ. Мұндай күрт шешіммен еліміздің құс өсірушілері де шикізат тапшылығына тап болды. Ресеймен шекаралас барлық облыста жағдай күрделі екенін ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері растап отыр. Дәл қазіргі жағдайда астық экспортына квота енгізу немесе уақытша тыйым салу қажет дегенді алға тартады. Ал мәселені ретке келтірудің тағы бір амалы Ресейден импортты қайта жандандыру дейді Нариман Әбілшайықов. Ресейге салынған санкциялардың зардабын кәсіпкерлер көріп отыр. Ресей азаматтары кәсібі тоқтап шығынға батпас үшін жаппай Қазақстанға қоныс аударып жатыр. Сөйтіп елімізден кәсіп ашып жұмыстарын жалғастыруда. Ал оның біздің экономикамызға тигізер пайдасы бар ма? Бизнес қыспағына түскен кәсіпкерлер Қазақстанды таңдауға бірнеше айқын себеп барын айтады. Сөздеріне сенсек, біздің елде көші-қон тәртібі қолайлы. Бизнес жүргізуге жағдай жасалған, әрі экономика дамыған. Көрші елдердегі дүрбелең басталғалы кәсібін тығырықтан құтқармақ боп, дүниесін буып деген 76 кәсіпкер қазір елімізде ісін дөңгелетіп отыр. Бәрі кәсібі батыс компаниялармен тікелей қарым-қатынасты талап ететіндіктен, санкцияларға қатысы жоқ аумақ Қазақстанға келуді таңдаған. Ең әуелі Қазақстан үлкен әрі дамыған ел болғандықтан, біз оны хаб ретінде пайдалануды ғана емес, болашақта да бизнесімізді осы елде дамытқымыз келеді. Қазақстан Қытай және Ресеймен шекаралас. Каспий арқылы Еуропаға өнім жеткізуге болады. Өзге көрші елдер арасынан таңдауымыздың себебі де сол. Мәселен, Қырғызстанды айтар болсақ, ол көлемі жағынан кіші әрі сыртқы елдерге шығу мүмкіндігі аз. Вячеслав Никулин, ресейлік кәсіпкер. Қазақстанға Ресейден қанша компания қоныс аударғанын дөп басып айту мүмкін емес дейді Астана Хаб даму және экспорт жөніндегі басқарушы директор Абай Әпсәмет.
Оның айтуынша, жағдай күн сайын өзгеріп, сұраныс пен ұсыныс көп келіп жатқан көрінеді. Астана Хаб тиісті атқарушы органдардың көмегімен бірнеше ресейлік компанияны елордаға орналастырған. Азаматтардың Ресей мен Украинадан Қазақстанға көшуіне қолғабыс етіп жүргендердің бірі Мәскеудегі отандасымыз Арман Тосқанбаев. Бизнес қауымдастығы өкілі ретінде білім беру, қызмет көрсету салаларындағы 4 компанияны Қазақстанға релокациялауға көмектескен. Қазіргі күнде Ресей кәсіпкерлеріне Қазақстанға көшу ыңғайлы болып тұр. Неге? Өйткені ол жақта қазір виза, мастеркард және тағы да бір өзінің шектеулері бар Swift бойынша. Ал ондай шектеулер Қазақстанда жоқ. Ол бір жағынан. Екіншіден кәсіпті дамытуда. IT саласында Қазақстан нарығында өте көп ыңғайлы жағдайлар жасалған. Менің ойымша бізге және біздің экономикамызға жаман әсерін тигізбейді. Себебі біз тек санкцияға түспейтін кәсіпкерлерге ғана көмектесеміз. Арман Тосқанбаев, кәсіпкер. Ал белгілі саясаттанушы Андрей Чеботарев санкцияға іліккен ресейлік компаниялардан күдіктенеді. Ол Қазақстанға келуге ниетті кәсіпкерлерді 2 топқа бөлді. Біріншісі банк жүйесі бұғатталғандықтан халықаралық міндеттемелерін орындау мүмкіндігінен айырылған компаниялар. Олар бізде кеңсесін ашу арқылы жұмысын жалғастыруды көздейді. Ал екінші топ санкцияларды айналып өту үшін Қазақстанды пайдаланушылар. Мәселен, Америка Құрама Штаттарынан тауарды Қазақстанға жеткізіп, артынша Ресейге қайта экспорттау арқылы айласын асыратындар пайда болуы мүмкін. Мұндай әрекет Қазақстан экономикасына салқын тигізеді дейді. Кеден және салық органдарының бақылауы мұқият болуы шарт. Егер қандай да бір салада импорт күрт өсіп, ол тауар әрі қарай Ресейге жөнелтіліп жатса, ойлану керек. Қайта экспорттаумен айналысатын компаниялар біз үшін қауіп. Андрей Чеботарев, сарапшы. Ал қазақстандықтар болса 197 миллиард теңгеге доллар айырып бастаған. Бұл өткен жылдың осы кезеңіне қарағанда 70%-ға артық. Ұлттық банк мәліметінше ақпанда валюта айырбастау орындары 75 миллиард теңгеге рубль, 19,1 миллиард теңгеге евро сатқан. Ал Қытай валютасы юан сатып алуға ел азаматтары 51 миллион теңге жұмсаған. Алматы қаласы сатылған доллар валюта көлемі бойынша бірінші орында тұр. Өткен айда Алматыда 81 миллиард теңгеге доллар сатып алынған. Бұл 2021 жылдың ақпанына қарағанда 99%-ға артық. Еуро мен юань да осы Алматыда көптеп сатылған. Одан кейінгі орында бас қаламыз Астанамыз Нұрсұлтан тұр. Кейс биржасындағы күндізгі сессия қорытындысы бойынша 1 доллар 458,2 теңге болды. Бұл доллар төңірегіндегі дүрбелеңнің басылуымен байланысты дейді сарапшылар. Ал қара алтын құны керісінше арзандады. Қытайда ковидтік шектеулер енгізілуіне байланысты мұнай котировкаларының төмендеуі байқалады. Ұлттық қордан Ұлттық банк 1 миллиард теңгеден интервенция жасады. Егер де сол интервенция болмағанда, онда біздің теңгеміз долларға шаққанда 800-900 мың теңгеге дейін баратын еді. Сондықтан осы жасалған қадамдардың арқасында қазір теңгеміз тұрақталып 450-460 теңге, 2 айдың көлемінде сондай бағамға келуі мүмкін. Бауыржан Исабеков, экономист. Курс.кз сайтының мәліметінше доллардың 31 наурыздағы ресми бағамы 1 долларға 458,2 теңге болды. Ал 1 евро 510,157 теңге және 1 рубль 5,149 теңге болды. Алматы қаласы бойынша доллардың сату бағамы 463 теңге, сатып алу 459 теңге. Евроның сату бағамы 518 теңге, сатып алу 514 теңге. Рубльдің сату бағамы 5,18, сатып алу 5,16 теңге. Нұрсұлтан қаласы бойынша ақша айырбастау пункттерінде доллардың сату бағамы 466, сатып алу 460 теңге. Ал евроның сату бағамы 517 теңге, сатып алу 510 теңге. Рубльдің сату бағамы 5,5 теңге, сатып алу 5,6 теңге. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Ертең эфирде көріскенше аман болайық.